Ғашығым көздеріңе мөлдіреген сәуле. Қып-қызыл емес пе дау орамалың, жас дәуре жалауындай желбіреген сәуле. Сағыныш сазым арнадым дедім сәуле. Келеді балғын күнің көз алдыма, аттаған ақ босағаң базарлыма сәуле. Солғын тартып күл дәуренін, қып-қызыл орамалын бозардым ма сәуле. Алаулы таңдарым мені, аяулы арманым мені, өзіңе сағыныш сазым арнадым. Арайтаң ақанатын жазар адау, қыр түсі күл жайнайтын кез оралар сәуле. Сағымға араласқан сағыныштай, жаныңды жүреттім ей боз орамал сәуле. Қаншама бір махаббаттардың, қаншама бір сүйіспеншіліктің куәгері болғандай сол боз орамал, е? Анау сандықтың түбіне, жүректің ең түкпіріне сақтайтын бір сырларымызбенен жүрек жарды махаббаттарымыз сол орамалдарымызға мәңгі тиюлі болғай. Рахмет. Үйдегі көне-көне сандықтардың түбін ақтарып басақ шығар, е? Әрине. Талай семейден шығады ғой. Қайдан айттың бұны Мырзатай? Содан кейін әзір желекті жеңгелеріміз, сонау ағаларымыз өзі қорып, қорғап жүретін жерлерді бұрыш-бұрышты ақтарып, бүгін орамал тауып алса бір бәленің басы басталды дей бер. Өзің жауап бересің бірден бар түсіндіріп. Мырзатайдың үйіне шығады орамал. Әрине. Бір орамал емес, әлгі бір орамалдың ішінде қаншама түйіншекке түйілген дүниелер бар дейсің ғой, е? Енді ереке, бағанағы бір ағамыздың, тыңдарман ағамыздың бір талабын орындап кетейік. Жарайды. Маңғұлша бір ән салып жіберсек қайда?